Физика математика ғылымдарының докторы профессоры Бақытбек Дәнебекұлы 60 жаста. Осындай Ордабасы ауданы Спатаев ауылында ұстаздың тағылымдық жолын дәріптеу барысында көпшілік спорттық іс-шара өтті. Жиынға салауатты өмір салтын ұстанатын жастар мен зиялы қауым өкілдері қатысты. Оқушылардың математикаға деген қызығушылығын арттыру, шығармашылық жұмысқа бағыттау мақсатында өткен жарыс 3 кезеңнен тұрды. Бірінші айналымда жарысқа қатысушылар білімдерін ортаға салды. Екінші кезеңде зияткерлік шахматтан сынасты. Ал соңғы кезеңде білім мен ғылым саласының мамандары арасында волейбол жарысымен қорытындыланды. Ауылымыздың түлегі, мектебіміздің түлегі кезінде 8 жылдық мектеп болған, сол мектепті бітірген кезде физика математика мектебіне оқуға түсіп, математика саласы бойынша өз білімін сол кезінде өзінде дәлелдеп, бір оқиғаны кішкене ғана айтып өтсем, кезінде Қасиев атындағы оқуға түсіп тұрған, 2-5 алып тұрған, одан кейін алдында Лениншіл жас газеті, Жас Алаш газетінде математикалық есептер шыққан, соны шығарып, енді оқуға түстім деп Қасиевке кіріп бара жатқан кезінде жаңағындай шақырту қағаз келіп, физика математика мектебіне оқуға түсіп, осы математика саласын о баста таңдаған. Бақытбек Дәнебекұлы ұстаздар әулетінде дүниеге келген. Әкесі Дәнебек Қошанов елге сыйлы, аймаққа белгілі математика мұғалімі болған. 1977 жылы Қарсыбай Спатаев атындағы 8 жылдық мектепті бітіріп, Алматы қаласындағы республикалық физика математика мектебінде білім алған. Қазіргі таңда ғалым ұстаздың бірнеше оқулықтарымен қатар 115-тен аса ғылыми жұмыстары баспасөз беттерінде жарияланған. Жастарға білімге, ғылымға құштар болса екен деп ойлаймын. Ол математика қиын деп қорықпаса екен деп ойлаймын. Қиын болғанмен кейін қызығы бар, нәтижесін алғаннан кейін. Сондай-сондай менің шәкірттерім Америкада осы түрік тілде бітірген. Мен Нұрғиса Нұрсұлтан деген өзімнің шәкірттерім қазір Америкада PhD докторант, сол жақта жұмыс істейді, ғылыми зерттеу ұйымдарында істейді. Өте нәтижелі ғылыми нәтижелер алып жатыр. Сондықтан мен жастар осы ғылымға келсе екен деп. Қазір бет бұрыс бар, бірақ сонда да аздау, көп келсе келешегі мол болады. Жарыс соңында осы спорттық турнирге қатысып жүлделі орынға ие болғандар диплом, мадақтама грамоталарымен марапатталды. Жиын соңында Бақытбек Дәнебекұлына мектеп ұжымдары мен оқушылар ізгі ниеттерін білдірді. Ордабасы ауданынан Дәрібек Оңғыласын, Әли Мәлік, Бақыт Байлар, жаңалықтар.